Бүгін бізде қазақ тілінде өтетін мастер-класс тақырыбы ұзақ циклді B2B сатылымдарын стратегиялық тұрғыда басқару. Қош келдіңіздер. Менің есімім Асыл болады. Alma U Extension проект жобалық менеджермін. Осы жерде бізде осы отделдің директорының орынбасары Виктория Арапова бар. Диас мырза, бастай берсеңіз болады. Уақытысында бастап, уақытысында аяқталған жөн болады. Қатысушыларға сәлем. Мені естіп тұрсыз ба? Бәрі жақсы ма? Я жақсы естіп тұр. Бастай берейік. Өте тамаша. Есімім Диас болады. Біз бүгін өте маңызды тақырып көтереміз. Ұзақ циклді B2B сатудың басқару. Бүгін шеберлік сағат болады, сол бір сағатқа. Бір сағат ішінде біздер өте маңызды тақырыптарды көтеріп, және 15 минутымыз бізде соңғы уақытта сұрақ жауап болады. Ал бастай берейік. Біріншіден, неліктен сізге бұл шеберлік сабағы керек? Сол сұраққа жауап берсек, біріншіден белгісіздік бізде. Көбінесе бізде воронка, сатудың воронкасында көп белгісіздік болады. Өйткені бізде жоба сату уақытында ұзақ мерзімді сату болады. Ұзақ мерзімді сату дегеніміз бұл 6 айдан астам сату болады. Сондықтан ұзақ мерзімді сатудың нақты картасын жасау керек, және белгісіздікті азайту керек. Бақылау, екіншіден. Бақылау тек белсенділік емес. Белсенділік дегеніміз бізде сатқан сатушы менеджерларымыз өте көп звондайды, кездеседі. Бірақ сол белсенділікті қарасақ, барлығы жақсы сияқты. Бірақ воронканың ішіне кіріп қарасақ, көбінесе сол ішінде көп проблемалар болады. Сол үшін біздер көрсеткіштерді анықтау керекпіз. Келесі біздің тақырыбымыз бұл B2B маркетинг жобасы. Жоба сату саласында B2B маркетингіміз басқаша жұмыс істейді. Біздің стандартты түрде маркетингіміз, мысалы, транзакционный сату деп айтамыз оны біздер. Бір күннің ішінде сатсақ, мысалы, бір аптаның ішінде сатсақ. Бұл маркетинг, өнім сату маркетингінде басқаша жұмыс істейді. Сол туралы бізде мәселені көтереміз. Бүгінгі айтқандай бағдарлама осындай түрде болады. Бізде 4 модуль болады. Бірінші модульда біздер ұзақ мерзімді сату архитектурасы туралы айтамыз. Бұл бізде база, неге керек, бұл деген ұзақ мерзімді сату деген не, қандай айырмашылықтары бар. Келесі модуль деген сату воронкасы, қалай оны біздер басқарамыз, тексереміз. Келесі модуль команданы басқару, өте маңызды. Модуль, өйткені командамыз дұрыс істеу керек, система ретінде істеу керек. Төртінші модуль бізде B2B маркетинг стратегиясы, өте маңызды модуль, соңғы модуль. Сосын 15 минутымыз айтқандай сұрақ жауап болады. Сол сұрақтарыңызды, қызық сұрақтарыңызды жаза беріңіздер чатқа. Өзім туралы айта келсек, есім Диас Уданов болады. Мен жобаларды сату сапаршысы болам. 5 жылдық тәжірибем бар. Еуропада, Италияның зауытында істеген. Сонда біздер источник беспиродный питание деп айтады, ИБП. Соны шығардық, монтажник болып басында келіп, сосын сату департаменттен көшкем. Сол 5 жыл сонда істедім. 10 жылдық тәжірибем бар. Еуропалық брендтерде Қазақстан қайтып келгенде 2017-тен бастап мен еуропалық брендтерде істеген. Сомасын санасақ, мен сатқан жобаларымды өзім санап отырғам, 6 миллионнан астам долларға сатқан екен сол жобаларды. 100-ден астам жоба болған сол 10 жылдың ішінде. Өзімнің бэкграунд деп айтады, техникалық бэкграундым бар. 5 жылдай мен телекомда істеген, Теле2 деген компания, шведский оператор.
связи баягы сотовый оператор. Сосын Қазақтелекомда істегенмін. Жұмысымды Қазақтелекомда кезінде бастағанмын. А, білім жағына келсек, ауэс деген университетті білетін шығарсыз. Сол ауэс институтын бітіргенмін 2019-да. Өзім технармын. Ең басына келсек. Төмендемерім баягы почтам. Сұрақтар болса, ертең жаза беріңіздер осы контакттарға. Сізден бір сұрағым бар. Бірінші сұрақ, сіз қай саладансыз? Чатқа жазып жіберсеңіз, біздер көрейік, кім қай саладан. Өйткені ол өте маңызды. Менің ойымша қазір мысалы берем әр саладан. Сол сіздің саладан бір екі мысалды айтып жүре аламын. Егер сол салада менде бір нем болса, тәжірибем болса, чатқа жазып жіберіңіз. Так, бізде электрика саласы, электрика саласынан адамдар бізде қатысушылар. Вестком компаниясы, білем, иә, бұл телеком және электрика саласы. Сол маған өте жақын саладан екенсіздер. АК Инвест, Уральск, Орал қаласы. Сол электрика саласы екен. Өте жақсы. Бұл салада менде өте көп тәжірибем бар. Сол саладан бір екі мысалда кейс деп айтамыз, кейсті айтып өтуге болады. Келесі бірінші модуль бізде ұзақ мерзімді сату архитектурасы. Архитектура деп айтуға болады, оны экосистема деп айтуға болады. Бірақ біздер біріншіден базаны білу керекпіз ол үшін. База дегеніміз біріншіден бұл не деген сұраққа жауабымыз болу керек. Ұзақ мерзімді сату деген не? Бұл сату процесі біріншіден. Мұнда шешімдер бірнеше адамдармен қабылданады. Бірнеше адамдар дегенде бізде бір мекемеде бірнеше департамент болады. Немесе бір департаменттің ішінде бірнеше адам жұмыс істейді. Сізден тауарды, өнімді немесе шешімді алған уақытта сол адамдар жиналып бір шешімге келеді. Мысалы, осы мекемемен істейміз бе, осы брендпен істейміз бе деген сондай шешімге келеді. Сосын сол бірінші маркеріміз да бұл түсіну үшін, бұл ұзақ мерзім сату ма немесе басқа сату ма. Екіншіден бізде транзакция циклы 6 айдан 2 жылға дейін болады. 6 айдан бастап 2 жылға дейін шешімге келеді сатып алушы мекеме. Келесі, сатушы тек өнім емес, шешім ұсынды бұл жерде. Бұл дегеніміз не? Сізге мысалы, сізде бір мекеме бар. Мекемеде бұлар өз жұмыс істейтін жеріне су алады, мысалы, немесе принтерға қағаз алады. Бұл шешімді бір аптаның ішінде немесе бір күннің ішінде шешуге болады. Сол заттарды сатып алуға болады. Ол тек өнім. Ешқандай бұл компания шешім сіз бере алмайсыз, тек қана сіз өнім бересіз. Ал мына ұзақ мерзімді сату уақытында, сату саласында сіз бұл компания, бұл клиентке сіз шешім бересіз. Сіз мысалы біздің принтерлардың автоматизация арқылы сіз мысалы бірнеше қағаз экономдап сақтайсыз, мысалы қаржы сақтайсыз. Сол бір жылдың ішінде сізге мысалы 2 миллион теңгедей қаржы сізге қалады. Бұрынғы қалып емес, жаңа принтерларды қойып, жаңа автоматизация жасап, сіз осындай шешім болады. Сол шешімді сатып алушы адамдарға мекеменің көрсету керек. Сол бізде ұзақ мерзімді сату деп айтылады. Келесі, ұзақ мерзімді сату қай салада болады? Қай салалар болады? Көп сала. Соңғы уақытта сол сала искусственный интеллект енгізген уақытта, енгізілгенде қазіргі уақыт сол салалар көбейіп жатыр. Өйткені бізде консалтинг болады, сервис болады. Бірақ ең маңызды салалар қайда ұзақ мерзімді сату қолданады. Бірінші сала бұл құрылыс индустриясы. Құрылыс индустриясы бұл үй болады, жеке үй болады, ғимараттар болады. Сол әрбір жобада шешім керек. Мысалы,
осындай зат алсаңыз, өнім алсаңыз, сіз осындай қаржы экономдайсыз мысалы. Келесі сала бұл өнеркәсіп. Өнеркәсіп біздің мемлекетте өте дамыған сала. Әрбір қаламызда немесе облысымызда бізде бірнеше зауытымыз бар. Сол әрбір зауыттың ішінде жыл сайын бірнеше қаржы бөлінеді. Автоматизация дейді, бана светотехникасын ауыстырады. Сосын бұл зауытқа өнім қойылады. Өнімнің әр түрлері болады. Немесе соңғы үлкен бір досымның үлкен жобасы болған. Мысалы, Казминералста басқа етін каскілерге датчик қойып, сол әрбір жұмыс істейтін адамға адамның қай жерде тұрғанын, туннель ғой ішінде, туннельдің ішінде қай жерде тұрғаны бәрін көрсетіледі. Сол автоматизация, мысалы, қаржы емес, адамның сол неде зауытта немесе шахтада болған әртүрлі уақиғалар болады ғой. Мысалы, біреу тастар құлайды, немесе бірдеме жарылады. Соған авария кезінде адамдар қай жерде кім қалғанын білетін автоматизационный система да. Бұл да осы салада жұмыс істеген, бұл да ұзақ мерзімді сату деген. Бұл келесі сала IT саласы. IT саласында өте күрделі өнімдер болады, күрделі шешімдер болады. Қазіргі уақытта IT саласы соңғы 15 жылда өте жақсы дамып жатыр. IT саласында документооборот дейді, автоматизация, документооборот деген, документолог деген компания білетін шығарсыз мысалы. Немесе CRM, сол біздер бәріміз қолданатын шығармыз. CRM үлкен мекемелерде қазір CRM, сол CRM-ді сатады мысалы. Бұл CRM-ді бір күн ішінде сіз сата алмайсыз. Сіз оларға көрсету керексіз, олар пайдалану керек. Сол мысалы автоматизацияның немесе CRM-нің жақсы жерлерін көрсету керек сізден. Неге сіз сіздің басқа конкуренттеріңізді неге алмайды деген сияқты сондай сұрақтарды көрсетесіз. Бұл IT саласында әрбір жоба бұл күрделі жоба. Сосын да бұл ұзақ мерзімді сату. Соңғысы кеңес беру саласы. Big Four деген білетін шығарсыздар. 4 компания елде топ 4 компания консалтинг саласында жұмыс істейді. Мысалы, бұлардан кейін тағы бір кішкентай мекемелер бар, бірақ осы компаниялар сізге келіп, сіздің мекемеңіздегі процестердің ішіне кіреді. Сол процестердің ішінде қате жасап жатқан заттарды көрсетеді. Сосын сіздің оптимизацияды, сіздің бизнесіңізді оптимизация жасап, осындай қаржыны сақтап береді сізге. Сондай кеңес беру салалары болады. Немесе HR кеңес болады, сізге адамдар жинап береді. Мысалы, Антал деген компаниялар бар. Бұлардың да сатулары, контракттары бір күн үшін шешілмейтін контракт. Сосын да бұл ұзақ мерзімді сату. Тағы да бір мысал, кеңес беру саласында, мысалы, аудит, юрист болады. Мысалы, сізде көп келісімдер бар, сіздің клиенттеріңіз бар. Сосын сіз юридический мекемені алып, олармен келісім жасап, сізге олар консалтинг ретінде сізбен жұмыс істейді. Бұл да сервис, бұл да жоба, бір күнде жасалатын жоба емес. Енді келесі, менің ойымша, аналогия жасасақ, бұл жерде сатудың екі түрі бар. Бірінші түрі бұл жоба сатуы, 6 айдан 12 айға дейін, 24 айға дейін. Сосын транзакциялық сату. Мен транзакциялық сатушыларды, менеджерлерді мен спринтер ретінде санаймын. Спринтер дегеніміз 100 метрлік, 200 метрлік жүгіретін адамдар. Ал жоба сату адамы бұл марафонец. Марафонец дегеніміз ол мысалы қанша 40 километр ма, 20 километр ма жүгіру керек. Жүгірудің стратегиялары бар. Жоғарыға көтерілу, төменге түсу деген сияқты. Ауа райы, киген киімі барлығы өте маңызды. Сосын мен осы екі сізге мысалды көрсеттім. Сіз біздің саладан басқа жоба саласынан болмасаңыз түсіну үшін. Біріншіден
транзакциялық сатуға қарағанда жоба саласында бізде цикліміз өте ұзақ. 6 айдан бағанағыда айтқандай 24 айға дейін болады, 36 айға дейін болады. Екіншіден чек сомасы. Чек сомасы транзакциялық сатуда, мысалы, сіз магазинға келдіңіз, дүкенге келдіңіз, технодомға немесе тағы бір техника алу үшін келдіңіз да бір күн ішінде бірдеме алдыңыз, немесе тамақ сататын магазин ба, супермаркет болсын, келдіңіз алдыңыз, чек кішкентай, 100 мыңға 200 мыңға дейін. Бірақ жоба уақытында бірнеше миллион болады чек. Мысалы, автоматизация, үлкен зауыттың автоматизациясы, немесе юридический консалтинг, немесе Big Four келеді сізге. Бұның бір контракты бірнеше миллион болады. Бұның енгізуі бірнеше жылға кетуі мүмкін. Сосын да чегіміз үлкен болады. Келесі, бәсекелестік. Бізде транзакция сатуда бәсекелестік өте қиын, өйткені өте көп мекемелер қатысады. Сосын да біздің маржамыз өте төмен. Мысалы, бір Каспийда жұмыс істеген болсаңыз, көрген шығарсыңдар енді. 1-2% үшін барлығы бір-бірімен бәсекелестік өте көп болады. Бірақ жоба саласында бәсекелестік көп болмайды. Мысалы, 1-2 IT компания болады осындай қалада. Сол компаниялар, мысалы, тек қана консалтинг, аудит жасайды, және сервис жасайды. Өзіңіз енді көрген шығарсыз. Мысалы, бізде, мен өзім электрик саласындамын, бізде мен ИГЕК деген вендорда коммерческий директор боламын. Біздің, мысалы, бір 5-6 бәсекелестеріміз бар Қазақстанда, немесе ТНД бойынша. Бірақ сіз базарға барсаңыз, базарда, мысалы, ИП-лар тұр, қанша? 100 ба, 1000 компания ИП-лар көп. ИП емес, физлицалар сата береді ғой ол жерде. Сосын да бәсекелестік өте аз жоба сатуында. Келесі, шешім қабылдаушылар саны 1-2-ден бастап жоғары. Бір адам шешпейді, көбінесе бірнеше адам шешеді. Күрделі өнім. Күрделі өнім дегеніміз бұл сіз сатқан уақытта, бұл жобаны сатқан уақытта, сіздің өніміңіз өте күрделі болады. Өйткені техникалық жағына келсек, IT жағына келсек, бұны әрбір адам түсіне бермейді. Сосын да сіз клиентпен кездесіп, сатып алушымен кездесіп, түсіндіресіз, презентация жасайсыз, өзіңіздің жақсы жерлеріңізді көрсетесіз, бюджеттерін санайсыз, техникалық жағынан, мысалы, 5 жыл гарантия деген сияқты, мысалы, 10 жыл гарантия беріледі. Ал транзакциялық сатуда бізде гарантия 1-2 жыл бар, сол максимум. Сатқан уақытта сіз өте ыңғайлы түсінетін товар сатасыз. Сосын өнім емес, шешім бересіз. Мысалы, сіз жоба сату уақытында тек қана өнім сатсаңыз, сіз әр жобада жеңіп қаласыз. Өйткені алып сатып алушыға біріншіден шешім керек. Қанша ақша, бұл қаржы, бұл жоба оларға береді. Сіздің шешіміңіз қанша қаржыны сақтауға болады. Сіз шешімді бергеннен кейін. Сіз сол көрсетіп, бірнеше кездесу болады, бірнеше звонок болады. Содан кейін тек қана сатып алушы өз шешімін береді. Енді біздер шешім қабылдаушыларға барсақ, біз басқаша стейкхолдер деп айтылады, стейкхолдер картасы. Әрбір мекемеде бірнеше адам шешеді. Осы брендті аламыз ба, немесе осы компанияны аламыз ба деген сияқты. Біріншіден шешім қабылдайтын адам. Бұл компанияның иесі немесе директоры болады. Шешімге әсер ететін адам. Бұл адам соңғы шешімді бермейді. Өйткені бұл адам шешім қабылдайтын адамға айта алады. Осындай бренд бізде сапасы жақсы, мысалы, осындай брендтің бағасы жақсы деген сияқты әсер ететін адам.
экономиялық сатып алушы. Бұл адамға тек қана шешімнің бағасы маңызды, немесе бір екі жылдың ішінде қанша қаржы бұл сақтай алады. Өйткені бұл финансовый директоры болады, немесе сатып алушы департаменті. Келесі пайдаланушы. Бұл мысалы, сіз мысалы заводқа бірдеме салғанда, пайдаланушы бұл инженер, немесе айтишник, IT директоры, немесе IT менеджері, IT саласына айтсақ. Чемпион дегеніміз кім? Чемпион сіздің досыңыз. Бұл компания ішінде танысыңыз, бұрыннан бері білетін адам ба, немесе сізге сенетін адам, сіз оған сенесіз. Бірақ ол шешім қабылдайтын адам бола бермейді, немесе шешімге әсер ететін. Ол сізге бәсекелестердің бағаларын бере алады, немесе сізге шешім қабылдайтын адаммен кездесу жасап бере алады. Сол чемпионды біздің ең маңызды затымыз бұл чемпионды анықтау, дос болу. Сосын сол үлкен мекеменің ішінде өзіңіздің адамыңыз болса, сіз әрбір жобада жеңе аласыз. Келесі техникалық сапаршы, бұл технический директор болады, IT директор болады. Сосын античемпион дегеніміз чемпионға қарсы адам. Ол көбінесе сіздің бәсекелесіңіздің досы. Сізге сұрақ, сатып алу бөлімі, закупщик дейміз ғой, бұл кім? Шешім қабылдайтын адам ба, шешімге әсер ететін адам ба? Чатқа жазыңыз. Чатқа жазып жіберіңіз. Закупщик деген бұл кім бізде? Так, закупщик. Қалай ойлайсыз? Бірінші вариант па, екінші вариант па? Шешім қабылдайтын адам, шешімге әсер ететін адам ба? 50-50 дейді Аслан. Кім не ойлайды? Әсер ететін адам дейді. Әсер ететін адам дегенде, шешім қабылдай ма ол, немесе шешімге әсер ете ма? Закупщик әсер ететін. Иә, достар, мен бұрында осы салада жұмыс істеген уақытта мен ойлап жүрдім, закупщик бізде шешім қабылдайтын адам деп ойлап жүрдім. Бірақ сосын түсінгенім, күрделі үлкен жобаларда көбінесе сатып алу бөлімі шешімге әсер ететін адам. Олар сіздің берілген КП-ңізді апармаса бастыққа, сізді көрмейді ешкім. Бірақ ол өзі тек қана сізден алам деген шешім бере алмайды. Сосын да оның ең басты мәселесі сіздің бағаңызды түсіру, ТЗ-ға сәйкес өнім алу, немесе шешім алу. Екінші модуліміз сату воронкасы, өте маңызды. Бұл өте маңызды модуль. Біз әр жобада қатысқанда, мысалы 10 жоба ма, 100 жоба ма, сол жобалардың барлығы, біз қатысқан жобалардың барлығы сату воронкасына кіру керек. Бізде идеалды түрде сату воронкасы осындай болу керек. Сату воронкасы, сол жақта көрсек, ықтималдық 0-ден бастап 100-ге дейін. Төменде бізде қызығушылық дейді. Сіз мысалы электр саласында істейсіз. Сізде бірнеше жоба бар сіздің қалаңызда. Үй салынып жатыр, немесе бір ғимарат салынып жатыр, бір жерде завод салынып жатыр. Сіз соны көріп, заводтың атын білесіз, адресін білесіз, мүмкін біреу танысыңыз бір жерде, сол жерде істейтін де шығар. Бұл тек қызығушылық. Ықтималдық бұл жерде 0%. Сіз барып кездесіп, техникалық сипаттамаларды алсаңыз, аудит жасасаңыз, сіздің ықтималдығыңыз өседі. Содан кейін сол жобада шешімді әзірлейсіз, техникалық сапаршыларды жинайсыз, инженерлерді жинайсыз, шешімді әзірлейсіз. Шешімді ұсынасыз. Шешімді ұсынғанда көбі тек КП жібереді. Содан кейін ешқандай кездесу жоқ, сатып алушымен сөйлеспейсіз, тек қана сатып алушы департаментпен жұмыс істейсіз. Бірақ дұрысы бұл жерде сіз шешім қабылдайтын адаммен кездесу керексіз, немесе сөйлесу керексіз.
шешімге әсер ететін адаммен, техникалық директормен, барлық картамен кездесу керексіз. Өйткені келесіде сіз КП берген уақытта шешімді қорғау керексіз. Ол КП-ны көрді, сіздің берген бағаны көрді, техникалық несін спецификациясын көрді. Бұл көп сұрақтар қою мүмкін. Сол сұрақтарға жауап беру үшін сіз адаммен таныс болу керексіз. Сіздің номеріңіз немесе сіз онымен кездесу керексіз. Бұл шешімді қорғау процесі болмаса, бізде жобаларда жұмыс жүрмейді. Соңғысы енді келісім шарт жүзеге асыру. Сонда сізде 100%-дық воронкаңыз 100%-дық болады. Бірақ көбінесе 100%-ға біздер бармаймыз. Өйткені өте қиын барлық жобаны алып кету. Ең басты проблемамыз не бол? Ол деген ауа. Бізде көбінесе сатушылар жобаларға қатысады, әрбір жобадан техникалық спецификацияны алады, дайындайды, содан кейін бір жарты жыл өтеді. Жарты жылда келген 100 жобаның тек қана 1-2 жобасы тірі қалады, 98%-ы КП-дан кейін ешқандай келмейді, немесе ТЗ-да болмайды. Жобаның аты бар, адамы жоқ, кім неге контакттары жоқ, телефоны жоқ. Бірақ сол жобамен менеджер бір жарты жылдың ішінде жұмыс істейді, бірақ ешқандай соңғысында ешқандай жобадан жеңбейді. Бұл өте жиі кездесетін мәселе. Көп мекемелердің иесілерімен кездесіп, сосын директорлармен кездесіп, мен бірталай бұлай әңгіме естігем. Мысалы, неге сендер осындай жобаларға қатыспайсыздар, неге тек қана сізде оптовый розничный сату деп сұрағанда айтады, яс, мен оның бәрін түсінемін, бірақ мен 1-2 рет департамент ашқам, отдел ашқам сол жобаға қатысу үшін, бірақ мен көріп жатқаным ешқандай не жоқ та, келіп жатқан жоба жоқ, жеңген жобалар жоқ. Менеджер жарты жыл істейді, бірақ жарты жылдың ішінде ешқандай не жоқ, результат жоқ дейді. Бұл үшін біздер біріншіден белгісіздікті азайту керекпіз. Ең бастысы сол. Воронканың ішіндегі тоқтап қалған жобаларды алып тастау керек. Бұны біздер алып тастап жүрсек, біздер менеджердің жұмыс істеп жатқан немесе жұмыс істемей жатқанын түсінеміз. Келесі, сату ықтималдығын дұрыс бағаламау. Біздер түсінбейміз, бұл жобада қандай бізде ықтималдық 1%-дан 100%-ға дейін біздер түсіну керекпіз. Келесі, шешім қабылдаушылармен байланыс жоқ. Шешім қабылдаушының номері болмаса, бұл жобаның пайызы 0. Тендерлерге арналған донорлық жобалар болады. Мысалы, бір компания мекеме бірдеңе сатып алып жатыр. Білет, мысалы, сіз сол салада істейсіз, ана бағаны түсіру үшін басқа коммерческий сұрайды, басқа мекемеден, сізден сұрайды, мысалы. Сол үшін қатысасыз, сол жобаларды жеңіле бересіз. Бірақ сіз әр жобада уақыт бөлесіз, инженер қосылады, сіздің роб қосылады, кездесулер болады, бірақ ол тендерлерге қатыспауға болады, өйткені бұл сіздің уақытыңызды алады. Ал уақыт деген бұл не? Бұл қаржы. Енді жоғарыда аталған мәселелердің қайсысы жиі кездеседі сізде? Көбінесе. Тағы бір мәселені айтуға болады өзіңізден. Жазып жүрсеңіз чатқа. Мысалы, тендерлерге қатысады, сізден баға сұрайды. Немесе жобаның аты бар, бірақ контакты жоқ, звондайтын адам сізбен кездеспейді, уақытым жоқ дейді. Сіз түсінбейсіз, бірақ уақыт бөлесіз. Қандай мәселелер болады сізде жиі кездесетін? Соған группаға жазып жүрсеңіз, бәрі де кездеседі дейді. Сізде сіздің менеджерлігіңіз, менің ойымша, жақсы
бана результат көрсетіп жатыр. Егер де барлық жобада барлық клиент кездессе. Мен мысалы өзім департаментінде көп жас бана сатушылар істейді де, сол жастарға мен айтарым, сол сіз кездесу керексіңдер. Біріншіден кездессеңіздер, сізде бана сатып алушымен контакт болады. Жақсы, онда жалғастыра берейік. Келесі чек-лист дейміз оны. Бізге жоба келді, біздер жобаларды бана воронкаға толтырдық, CRM-ға толтырдық. Әрбір жобаның чек-листі болу керек. Чек-листтің ішінде ең маңызды сұрақтар. Бірінші сұрақ: бюджет бар ма, жоқ па? Жоқ болса, немесе жоба тоқталып тұр ма, қатыспаймыз. Біз бюджетке кіреміз бе, кірмейміз бе? Мысалы, біздің мекемемізде осындай шешімдер бар, осындай өнімдер бар. Бұл өнімдер бұл бюджетке кіре ме, кірмей ме? Кірмесек, қатыспаймыз. Техникалық сипаттамаларға сәйкес боламыз ба, болмаймыз ба? Бізге техникалық сипаттамалар толық берілді ме, берілген жоқ па? Көбінесе бізге өз саламда осылай Excel файл жібереді, осындай өнім керек деп. Бірақ оның ішіне кіріпсек, ішінде тек қана банадай басқа бәсекелестің өнімдері тұр, артикулдары тұр. Сол артикулдарға баға бер дейді маған. Бірақ менде ондай өнім жоқ, сондықтан да мен сұрайым, бұл техникалық сипаттаманы өзгертуге бола ма, болмай ма? Болмаса, қатыспаймыз. Шешім қабылдаушыға тікелей қол жеткізе аламыз ба, алмаймыз ба? Шешім қабылдайтын адамды білмесек, қатыспаймыз. Немесе білуге тырысамыз. Соған шыққанша, түсінгенше кім екенін, бұл жобаға қатыспаймыз. Басқа опциялар бағанағыдай айтқандай қарастырыла ма, қарастырылмай ма? Бәсекелес кім? Мысалы, бәсекелес бізде бір Америка немесе Еуропаның бренді мысалы. Сол бәсекелес сізде сондай өнім бар ма, жоқ па? Немесе Қытайдың өнімі, бана ТЗ-ді, оның бағасына сіз кіресіз бе, кірмейсіз бе? Оның сапасына кіресіз бе, кірмейсіз бе? Мерзімі қандай? Қанша, 6 ай ма, 1 жыл ма? Қашан бұл мысалы ғимарат бана құрылыстыра, қай жылы бұл ғимарат, мысалы мектеп салынып жатса, қашан ол мектеп ашылу керек? Биыл ма, келесі жыл ма? Сіз оны түсінбесеңіз, сізді білмейсіз. Мысалы, бір айдың ішінде бұл мектеп ашылу керек болса, сіздің өніміңіз басқа елде жатса, мысалы Қытайда, сіз ол жобада ештемеге үлгермейсіз, осында қатыспайсыз. Сатып алу алгоритмі қандай? Қалай болады сатып алу? Манағыдай тікелей КП-ні жібересіз ба, немесе тендерный площадка бола ма? Бұл тендерный площадканың ішіне қандай документ керек? Жабық тендер ма, ашық тендер ма? Қалай қатысушылар не істеу керек? Бана кер уақытта банковский гарантия деп айтылады. Әртүр заттар болады. Сол барлық заттарды сіз білу керексіз. Үшінші модуль бізде команданы басқару. Менің ойымша, бізде транзакциялық сатушы және жоба сатушы психология жағынан әртүрлі болады. Сол жақта бізде қарапайым сатушының сипаттамасын береміз. Дұрыс өнімді ұсынады. Бұда бана скрипті бар. Скрипт қолданып, үйреніп, бана өнімді біліп, жақсы біліп, бір-екі крючоктары бар. Сол крючоктарын жылдам істеп, бана клиентті итерлейді. Жоба сатушы дұрыс шешімді ұсынады. Мысалы, сіз мына жерде дұрыс жасаған жоқсыз, бана дизайның дұрыс емес, проект дұрыс емес, мына жерде бізде мынаны қойсақ, мынаны енгізсек, бұл сізге мысалы бір-екі айға сіздің заводтың өнім шығару процесін азайтады деген сияқты сондай шешімдер беріледі. Клиентті банада айтқандай термелейді, сценариймен жұмыс істейді, өте жақсы харизмасы бар. Бұл қарапайым сатушыларда харизма деген отпор деген сияқты. Мысалы, олар бараттан бір үлкен дүкенге кірсеңіз, технодом сияқты. Бұл адамдардың, бұл сатушы топ менеджерлері бар. Сол менеджерлердің қасына келсеңіз, сіз бір мысалы телефон алайын жатсыз, немесе автосалонға бардыңыз, бір машина алайын жатсыз. Ол деген бана сатушы деген өте жақсы харизмасы бар, әрбір адаммен жақсы тіл табысады. Жоба сатушысы кішкене басқаша. Бұл жерде стратегиялық жоспарлау.
бұл стратегиялық жоспарлауда бұлар түсіну керек, қай клиент олардікі, қай жоба олардікі, қай жоба олардікі. Өйткені олардың ресурстары көп емес. Мысалы, олардың бір екі инженер бар, оларға жобаны берсе санауға, немесе бір екі программист бар, бұны прескриптор деп айтамыз. Прескрипторлар, оларда ресурстары көп емес. Сосын да ол ресурсты басқару керек, жобаларды таңдау керек, қай жерге біздер қатысамыз, қай жерге қатыспаймыз. Сосын келесі дипломатия. Дипломатия дегеніміз бұл әрбір мекеменің департаментімен дұрыс сөйлесу, олардың процестерін түсіну, әрбір департаментқа қалай кіріп, қалай тіл табысуын біледі. Келесі, өнім және оның бағасын береді. Мысалы, қарапайым сатушы, оған ең бастысы өнім, ең бастысы баға. Жоба сатушысында бізде клиенттің бизнес мәселелері және өтемақы ең бастысы. Келесі, жоба сатушыны қалай бағалауға болады? Мысалы, біздің департаментімізде бірнеше жоба сатушылар бар. Бұларды қалай бағалаймыз? Біріншіден, оларда күнде сату болмайды, күнде. Мысалы, ай сайын. Оның сатуы, мысалы, 3 ай болады, бір квартал дейміз ғой, жарты жыл болады, 1 жыл болады. Сосын да ол жарты жылдың ішінде ода KPI болу керек. Сол KPI қарап, ода бонус болу керек. Қандай KPI болады? Жаңа жобалар саны, қандай жоба тапты, шешім қабылдаушылардың картасы және кездесулер, қанша кездесу болды, кіммен кездесу болды, протокол болу керек. Техникалық тапсырымдарды қорғау және бекіту. ТЗ-ға кірді ма, дизайн кезінде сіздің өнімді ТЗ-ға кіргізді ма, кіргізбеді ма. Келісімді бекіту және төлем. Төлем болды ма, болған жоқ па. Сатудың пайдалығы, маржа дейміз. Қанша маржа болды бұл жобада. Содан кейін, сатқаннан кейін болжам дәлдігі. Ол сізге айтты, мысалы, осы кварталдың ішінде 2-3 жоба болады деп. Соғанда қалай второстепенный KPI болу керек. Келесі, соңғы сәтті жобалардың конверсиясы. Мысалы, ол сізге 10 жоба әкелді ма, тек қана 10 жобаның бір жобадан кейін келісім болды ма, төлем болды ма, 90% ауа. Сол ауа көп болса, сіздің сатушыңыз өте көп жобаға қатысып, сіздің ресурстарыңызды бос қолданып жатыр. Соны өзгерту керек. Сол үшін KPI болу керек. Енді келесі, команда ішіндегі өзара қандай әрекеттесу болу керек. Бұл өте маңызды мәселе, өйткені көбінесе бізде әр адам, мысалы, департаменттағы әр адам өз жағын ойлайды. Мысалы, қазір көріп тұрған фотода сізде, мысалы, команда Ферраридің командасы, Формула-1. Енді мұнда ең басты адам бұл сату бөлімінің басшысы. Сату бөлімінің басшысы бұл ресурстардың бастығы. Бұған сатуда керек, рисктарды азайту керек, инженерларды қолданған уақыт өте маңызды болу керек оған. Өйткені КПД-сі, инженерлардың КПД-сі немесе программистердің КПД-лары максимал түрде өсу керек. Мысалы, ол жоба қатысты ма, енді идеал түрде 100% жоба қатысқан жобалар енгізілу керек. Ең басты ортадағы адам бұл сейлс. Сейлс деген бізде болиттің шопыры болады. Бұл жерде салада, сейлста бұл ең басты сату. Сейлс бізде көп ойламайды. Мысалы, ол инженер 2-3 күн санады ма, санаған жоқ па, немесе программист 1 апта программаны енгізді ма, алгоритмді енгізді ма, енгізген жоқ па. Оған ең бастысы жылдам санап беру, КП беру, жылдам жобаны жабу, келесі жоба табу. Болды. Ол тек соны ойлайды. Келесі адам пресейл. Пресейл дегеніміз бұл техникалық адам, техникалық сапаршы.
Бұл адам бізге бағанағыдай жобаны техникалық ТЗ-ны алып келеді да санап береді сізге. Ол уақытын бөледі сол үшін. Оған техникалық жағы өте маңызды. Оған көбінесе сату жағы да қызық емес. Ең маңыздысы ол санап беру, дұрыс санап беру, техникалық жақтарын көрсету. Енді бэк-офис дейміз. Бэк-офисқа бұның барлық сату жобалар көбінесе қызық емес. Бізде мысалы юрист, заңгер дейміз, қаржыгер, логистик, өндіріс, бұларға мысалы жобалар аз болса, оларға жақсы. Өйткені жұмыс аз. Сол үшін бізде осындай командада сату бөлімінің басшысы әрбір отделдің, департаменттің бір-бірімен өзара әрекеттерін системаға айналдыру керек. Өйткені команда бір жаққа қарай қарау керек. Өйткені мен көріп жатқан көп департаменттерде немесе мекемелерде бэк-офис артқа тартады, пресейл көп ішіне техникалық жағына көп кіріп кетеді, сейлс кездесуге барады, далаға шығып басқа мекемелерді іздейді, кездеседі, жаңа жоба алып келеді. Көп жобаның арасында көбі ауа ішінде ешқандай нелері жоқ, ТЗ-лар жоқ, неге шешім беретін адамға шыға алмай жатыр, мысалы телефоны жоқ, ол кездеспейді. Бірақ осылай неден біздің саладан барлық жобаларды жинап береді. Сондықтан бізде сату бөлімінің басшысы бұл системаны дұрыс жинап, өзара ішіндегі система дұрыстау керек. Сосын да біздің командамыз топтық жұмысты дұрыс жасау керек. Мен осы жерде бірнеше топтық жұмыстың алтын ережелері туралы айтқым келіп тұр. Біріншісі no CRM, no project. CRM-ға карточка толтырылған жоқ па, ішінде ешқандай контакттар жоқ, бір ТЗ жоқ, жобаның кейбір маңызды информациясы жоқ, біздер проектті санамаймыз. No checklist, no project. Чек-листті көрдіңіз ғой, сұрақтар қойылды ма, қай сұрақтарға жауап жоқ, проектті санамаймыз. Пресейл және бэк-офис қызметкерлер сату KPI қызметкерлеріне сату KPI қарастырылған. Өйткені бізде пресейл мен бэк-офис айтқандай, олар уақыт жобаны артқа тартады. Сондықтан бұларға әрбір жобаның ішінде интерес болу керек. Олардың бонустары, олардың премиялары сол жеңген жоба көбейсе, олардың да премиялар көбею керек. 100% емес енді, бірақ ішінде бонустың ішінде болу керек. И соңғысы, сату бөлімінің басшысы бас ресурс иесі. Бізде инженерлер үлгермей жатыр ма? Сату бөлімінің басшысына сұрақ: неге? Неге сіздің жобаларыңыз, сенің менеджерлердің жобалары неге көп, ол жобаның қанша жобаларды біз жеңіп жатырмыз деген сияқты сондай сұрақтар болады. Сізден сұрақ: қай бөлімнің қызметкерлері процесті жиі кешіктіреді? Соған группаға жазып жіберсеңіз, қай бөлім, мысалы юрист па, немесе пресейл ма, немесе логистик па, маркетинг па, әр бір бөлім жазып жіберсеңіз, сізде процестер қалай жүріп жатыр қазір, мысалы сіздің мекемеңізде, группаға жазып жіберіңіз. Бізде көбінесе мен көріп жатқаным, санаған уақытта енді прескриптор жағы кішкене біздер кей уақытта үлгермей қаламыз. Сосын да біздің сейлзлар кей уақытта өздері санап кетеді. Бұл дұрыс емес. Бірақ енді келіп отқан жобалар 100% емес, 70%, 60% ертең сатылу керек. Сондай болса, солай болса, бізде прескрипторлары онда 100% істейді. Үлгеріп жатырмыз дейді,
Жақсы. Келесі соңғы модуль бізде B2B маркетинг стратегиясы. Маркетинг өйткені бізде өте маңызды департамент, бірақ бұл жерде біздің стандарт түрде транзакционный маркетинг болады, B2C маркетинг басқаша істейді, жоба маркетингі басқаша істеу керек. Жоба маркетингі не жұмыс, жоба маркетингте не жұмыс істемейді? Біріншіден, масс маркетинг жұмыс істемейді бұл жерде. Акциялар мен жеңілдіктер бұл да істемейді. Әлеуметтік желіде насихаттау, бұл көбінесе көріп отқаным, біздің жобада жұмыс істейтін көп мекемелер Инстаграмда рилс жасайды, әртүрлі андай ролик жасайды. Бірақ бұл салада, жоба саласында көбінесе мен көріп жатқаным, шешім қабылдайтын адамдар бұл Инстаграмда сатушыларды іздемейді. Және олар көп отырмайды сол Инстаграмда. Сосын веб-сайт каталогы. Көбі веб-сайтқа өте уақыт көп бөледі сол жоба саласында. Осыны былай түсті, осындай түс алайық, осындай дизайн жасайық, ананы веб-сайт каталогын жасайық, ішіне товарды кіргізейік деген сияқты. Бұл да көбінесе керек емес. Ең бастысы веб-сайт визитка болу керек, ішінде қандай жобаларды сіз жасадыңыз, отзывтар, қандай компания, хаттар, қай компанияда келген, қай компанияда жұмыс істедік деген сияқты сондай не болса, бағдарлама болса, жарайды сол. Жоба маркетингінде не жұмыс істейді? Біріншіден, сенім арттыру. Сенім арттыру дегеніміз, сіз көрсетесіз, сайтта болсын, немесе кездесу уақытында, біз осындай компаниялармен жұмыс істедік. Хаттар, осындай отзывтар деген сияқты көрсетесіз. Мысалы, біз Казцинкпен істедік, біз Казминералспен істедік, біз ТШОмен істедік. Сіз сенім арттырасыз. Микротаргетинг. Сіз шешім қабылдайтын адамдардың, тусовка дейді ғой, соған барып қатысасыздар. Бұл жабық іс шаралар, нетворкинг. Выставка, семинар жасайсыз, бизнес завтрак дейміз. Пікір көшбасшылары, бұлар көбінесе біздің, мысалы, құрылыс саласында, мысалы, бір нелер болады, инфлюенсер деп айтады ғой. Инфлюенсерлер, мысалы, осындай дизайнерлер болады, Қазақстан бойынша көп дизайнер, солар, мысалы, сіздің өніміңізді көрсетіп мақтау мүмкін. Соңғысы пилоттық жоба. Көбі осы пилоттық жобаны істемейді, өйткені сенбейді болған. Мысалы, сіз клиентке келдің, үлкен клиент, сіз өз жобаңыз, өз шешіміңізді бересіз. Осылай, мысалы, автоматизация жасау болады деп та, сіздің мекемеңіз. Бұл өте көп қаржы, бірақ сіз айту мүмкін, осы сіздің мекемеңіздің, сіздің заводыңыздың осы жерін біздер автоматизация жасап бере аламыз. Try it for free дейді. Барлығы пилоттық болады. Сіз көресіз, 2-3 айдың ішінде көресіз, қалай бұл жұмыс істеп жатыр. Немесе біз сізге аудит жасап береміз. Аудит дегеніміз, сіз, мысалы, бір заводқа келдіңіз, мысалы, сіздің өніміңіз ол электротехника, светотехника. Сіз келіп, светті қарап, қандай уровень освещенности дейді, люмен, қанша люмен, қанша люкс деген, соның бәрін санап айтасыз. Сіздің осындай проблемаларыңыз бар. Соны шешу үшін сізде біздің шешім осындай болады деген сияқты, қаржысы осындай, бағасы осындай, 3 айдың ішінде сізге біздің өнімімізді апарып беріп, қойып береміз деген сияқты. Келесі, сатушы мен маркетологтың тандемі. Бұл жерде маркетолог сатушысыз ештеңе істей алмайды. Өйткені бізде біріншіден аккаунт-based маркетинг дейді. Аккаунт деген бізде клиент, маркетингті біздер бір ерекше клиентке жасаймыз. Клиент деген шешім, мысалы, техникалық, главный энергетик болса, немесе шешім дит болса, директор IT департамент, соған аккаунт-based маркетинг. Аккаунт-based маркетинг дегеніміз, біріншіден біздер қалай жасаймыз? Бізде, мысалы, жаңа компаниямыз, жаңа мекемеміз. Бізде бір жоба бар, өте жақсы жоба. Біздер бір банкпен жақсы қарым-қатынас жасап, жақсы жоба жасадық. Тек қана бір.
сосын біз басқа клиент іздейміз, маркетинг жасаймыз, іздейміз. Біз біріншіден не істеу керекпіз? Вот біздің жеңген жобаның клиентін қарап, бағанағыдай клиенттің аудитін жасаймыз. Бұл банк, окей. Қандай банктар тағы бар? Мысалы, қай банкқа кіруге болады? Немесе сіз мына заводтың светотехник светін ауыстырдыңыз. Қарайсыз, осындай заводтар тағы бар ма? Сол заводтарда сондай проблемалар бар шығар деп соларға барасыздар. Келесі, сіз сол заводқа барудың алдында дайындаласыздар. Бұл заводтың барлық мәселелерін жинайсыздар. Мысалы, кездесесіздер, оларда осындай проблема болады, осындай заттар болып жатыр, немесе болашақта жобалар болайын деп жатыр. Сол бәрін дайындап, сіз точечно сол заводқа келіп өз шешіміңізді көрсетесіздер. Сосын соңғысы engagement дегеніміз, бұл сіз сол завод, мысалы, немесе сол клиенттің шешім қабылдайтын адамдарды белгілейсіздер, сол адамға шығасыздар. Бұл шығу үшін сол адамдар сіз туралы кездесудің алдында білу керек. Өйткені көбі барады, біз осындай мекемеміз, мысалы, немесе біз осындай брендпіз. Бұл шешім қабылдайтын адам бұл мекемені естіген жоқ. Бұны қалай істейсіздер? Выставкаға қатысасыздар, немесе семинарға шақырасыздар, немесе бизнес автор дегеніміз таныстардың таныстары бар, нетворкинг қосасыздар. Сол барлық fit, intent, engagement қосқанда сізде идеал түрде маркетинг болады. Соңғысы go, no go. Мысалы, маған көбінесе мен коммерческий директор болғасын, мен маркетингтің директорымен көп араласам, күнде араласам. Бұл мысалы осындай семинарға қатысайық, немесе выставкаға қатысайық, маған келіп сұрайды, қатысамыз ба, қатыспаймыз ба? Go, no go деп сұрайды. Мен өзім коммерция жағында жұмыс істегесін, мен біздің саланы жақсы білемін. Сосын мен оған айтамын, мына жерде көбінесе мысалы химия жағын, соңғы уақыт соңғы кез маған келіп, мен жұмыста бірге жұмыс істейтін маркетолог келіп сұрайды, осы выставкаға қатысайық па, қатыспайық па? Мен қараймын, химия көбінесе, химия сатушылар, немесе облицовка деген сияқты, аты Казбилд вроде, бірақ ішінде электрика жағынан аз компания. Мен айтамын, биыл қатыспай-ақ қояйық. Өйткені бұл выставкада көбінесе басқа саладан клиенттер бар, басқа саладан сатушылар бар. Соңғысы шешім қабылдаушының басына тигізу. Басына тигізу дегеніміз, бұл шешім қабылдаушы бізді тек қана білу емес, бізді өзінің жобаларында қолдану керек. Бұл үшін біз оған өзіміздің сапаршы екенімізді көрсету керекпіз. Біз қалай көрсетеміз? Бұл адамға бізде мысалы көп заводтар немесе брендтер өз клиенттерін өз заводтарына апарады, көрсетеді, бізде мынандай завод бар, бізде осындай не шығарамыз. Мысалы, адам өзімен көріп, тек қана есту емес, көріп, қолмен ұстағаннан кейін, содан кейін бұл адам бұл заводқа немесе брендқа сенеді. Мысалы, дистрибьютор өз сататын брендтерді қосып, маркетинг бюджет болады, соған қосып айтады, осындай клиенттерді менің ойымша, мысалы, семинар жасау керек соларға, немесе поездка жасау керек заводқа, немесе бұларға не керек, өнімнің образецтері керек, көрсетейік деген сияқты. Біздер шеберлік сабақ туралы финал түрде нәтиже жасай жүрек. Біріншіден, біздер бүгін архитектура туралы айттық, негізгі мәселелерді және мүдделі талаптар картасын қарастырдық. Экосистема дейді ғой, клиенттің экосистема туралы. Енді келесі воронка мәселелерін зерттеп, чек-лист жасадық, чек-листтің сұрақтарын көрдіңіз. Келесі командалық жұмыспен ішіндегі маңызды заттарын айттық. Соңғысында маркетинг жоба маркетингінде не тиімді емес екенін зерттедік.
Осы мәселелерді біз айтып өттік. Соңғысында енді сізден сұрақ жауап модулі болады қазір 10 минутте. Сұрақтарыңызды мына группаға жазып жіберіңіз, чатқа. Қандай сұрақтар болды, мен соған жауап беремін. Группаға жазып жіберіңіздер. Презентацияңыз керемет өтті, көп рахмет деп жатыр. Рахмет сізге, қатысқандарыңызға рахмет. Ал сұрақтарыңыз болса, бағанағыдай мен номерімді бердім, маған жаза беріңіздер, контакттарым бар. Сізге көп рахмет. Мен ойымша өте қызықты өтті мастер-класс. Сізге көп жоба болсын, жобада жеңіңіздер. Өте қызық сала, әр салада істеген бүгінгі қатысушыларға тек сол жеңіс тілеймін. Ал сау болыңыздар. Рахмет. Диас, мен айтып кетейін деп едім. Диас ұйымдастырушы. Өте тиімді, өте көп пайдалы, керекті ақпарат бердіңіз. Біз прям мұқият тыңдадық сіздерді. Өте күшті информация бердіңіз. Сізден бір өтінішіміз бар. Бізге осы презентацияны жіберсеңіз. Егер де тыңдаушылардың арасында қызығушылық бар болса, біз сіздерге WhatsApp арқылы осы презентацияны жібере аламыз. Сұрақтарыңыз болса, әрқашанда біз есігіміз ашық. Бізге жазсаңыздар да болады, Диас мырзаға да жазсаңыздар болады. Диас, сізге үлкен рахмет. Прям таймингтен шықпай, өз уақытысында бүкіл ақпараттың бәрін уақытылы беріп, өте пайдалы болды. Үлкен рахмет. Рахмет. Сұрақтарыңыз жоқ? Әрине, мен презентацияны беремін. Сізге салып жіберейін, сосын сіз сұрақ қоюға болады? Иә, Әлия ханым. Рахмет, Асыл. Диас, менде енді ортада сіздің презентацияңызды беріп жатырғанда, мастер-классыңызды беріп жатырғанда қосылдым. Менде сізге осындай сұрақ. Егер мен сіздің сабағыңызға келген жағдайда, қорытынды мен немен шығу керекпін? Не біліп шығамын мен сізден? Мысалы, мен менеджер по продажам, сіз айтып жатсыз ғой. Иә. Продажа мен маркетинг екеуінің ортасында енді көп жасалмаған жұмыстар бар деп. Осы бағытта маған қандай инструмент берер едіңіз, мен саудам жүріп кету үшін? Инструмент дегенде сіз тренингті айтып жатсыз ғой, иә? Әрине, сіз енді өзіңізді тренингке шығарайын деп тұрсыз. Мысалы, мен сізге жазылам, сізді тыңдағым келеді десем, сонда мен сізден немен кетем? Ертең пайдаланып кететіндей қылып. Қараңыздар, біріншіден тренинг бұл деген бағанағыдай мастер-класс емес. Бұл тренингте информация өте көп. Бұл жерде біздер система деген бар, бізде колба деген. Сіздің қатысушылар басында оларға задание беріледі. Осындай задание жасау керек, өздері жасайды. Мен қарап отырам. Мысалы, менің тренингімде холодные звонки деген модулі бар. Контакт с клиентом бағанағыдай презентация, кездесуге барасыз. Кездесуде қандай сұрақтар беру керек, қандай жауаптар беру керек. Басында тыңдаймын. Сосын мен қай жерлерімізде бағанағыдай қандай моменттер болды, соның бәрін өзім қарап, өзіме жазып аламын. Содан кейін мен теория жағын беремін, қалай болу керек екен. Теориядан кейін сізде андай тағы да бір практический часть. Теориядан кейін сіз жаңа білімді алып, сол жерде қолданасыз. Қолданған кезде мен көмектесемін. Ең бастысы метод колба дегеніміз, бұл басында адам өзі жасайды. Содан кейін қалай жасайды екен, қалай жасау керек екен,
білет менен. Содан кейін соңғысында практический жағында бана білім, жаңа біліммен қайтып қолданады. Мен сізге бір мысал ретінде айтайын. Бизнес игра болады. Мысалы, екі адам, біреу заказчик, біреу бана сатушы кездеседі. Өздері кездеседі. Мысалы, мен бана не берем, план берем. Осындай жоба, мысалы, электр құрылғылар сату, мысалы, немесе ғимарат салынып жатыр, мынау деген генподрядчик деген сияқты задание. Бұл келеді, өздері сөйлеседі, мен бір-екі моменттерін қараймын, қандай қателер болды. Содан кейін сұраймын, қандай қиындық болды сізде. Көбінесе сатушылар айтады, мына жерде қиын болды, немесе банағы сатып алушыны ойнаған адам өзі айтады, мысалы, сіз ананы сұраған жоқсыз, мынаны сұраған жоқсыз. Содан кейін екеуі түсінеді. Содан кейін мен теория жағын беремін. Кездескенде қандай сұрақтар бар, чек-лист банағыдай, қандай сұрақтар болу керек, қалай амандасу керек, көбісі соны да білмейді. Бана положительный настрой дейді ғой, бана адаммен кездескенде сіз өзіңізді бана сапаршы ретінде көрсету керексіз. Содан кейін теориядан кейін тағы да кездесіп, тағы да бана бизнес играны өтіп, білген бана білімдерді қайта өзінің бана процесстеріне енгізеді әр адам. Ал мына тренингтің басынан бастап аяғын дейін модульға бөлінеді ғой, әр модульға. Маркетинг, бана жобаларды іздеу, көбі іздеу білмейді, жобаны іздеу білмейді. Жобаларды іздеу, сосын сол жобаға қалай бана адамға шығу. Мысалы, сіз звондайсыз ғой, секретарь алады, мысалы, секретарды қалай өту керек, қалай шешім қабылдайтын адамға жету керексіз ғой енді. Қалай жету? Оған жеткесін кездесуден кейін өзіңіздің шешіміңіз қалай көрсету керексіз презентация ретінде. Содан кейін оны қалай қорғау керексіз. Өйткені оның стандарттық түрде оның нелері болады. Мысалы, қымбат деп айтады, немесе ұзақ алып келесіз деп айтады. Сондай моменттер болады. Соған қалай сол қорғап әрбір сұрақта жауабу керексіз ғой, сол қалай жауасыз. Сол барлық модульді өтіп кеткеннен кейін соңғысында үлкен бизнес ойын болады. Ол бизнес ойында әр командаға, әр группаға бір жоба беріледі. Әрбір жоба ішінде банағыдай мәселе, шешім, қандай шешім келеді, сол басынан бастап аяғына дейін барлық модульді қайтап, сол бизнес ойында барлық модульді өтіп шығады тағы да соңғысында. Бұл тренинг 2 күнге қанша 5 сағаттан 2 күнге созылады. Сондай тренинг. Сізге айтарым, ғана маркетинг туралы сол ішіне кіреді. Сіздің сұрағыңызға жауап бердім бе? Рахмет, Диас. Оқасы жоқ. Үлкен рахмет, Диас. Сұраққа жауап бергеніңізге үлкен рахмет. Әлия ханым, сізге де рахмет. Енді біз белсенді қатысушылардың біріміз ғой. Дұрыс айтасыз. Басқа тыңдаушылардан сұрақ жоқ болса, бұл мастер-класстың жазбасы болады. Кімге керек, бізге WhatsApp номерге жазсаңыздар болады ертең. Диас мырза, сізге үлкен рахмет. Бүгін уақыт бөліп бізге мастер-класс өткізгеніңізге өте шынымен де қызықты болды. Тыңдаушыларға да қызықты деп ойлаймын өзім жеке. Тамамдасақ мастер-классты онда. Рахмет. Өзіңізде сұрақ жоқ па бізге, Диас? Менде сұрақ жоқ. Бана группаға жазып жатыр. Бәрі жақсы өтті деп. Ең бастысы бана бәрі естілді ме, көрінді ме деген сияқты. Бәрі жақсы болған сияқты. Тайминг жағына да келсек, үлгерген сияқтымыз. Тайминг жағына өте керемет болды, Диас. Рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Рахмет, Диас, онда сізге үлкен. Рахмет. Көріскенше, сау болыңыз. Көріскенше.